Барлықтарыңызға сәлем, мен духовкада алмаларды қалай пісіремін, соның рецебімен бөлісетін боламын. Рецебі өте оңай және көп уақытыңызды алмайды. Мен осындай 2-3 штук қызыл тәтті алманы алдым. Оның бас жағын кесіп, одан кейін осылай ортасындағы дәндерін барлығын алып тастаймыз. Духовкаға пісіруге именно осындай қызыл тәтті алмаларды таңдаймын, себебі бұлар өте жұмсақ және піскен кезде өзінің соғы бөлініп күшті болып шығады. Енді блендерге 100 грамм творог, жарты қасық мускатный орех, жарты қасық корица және сахар заменителді қосып, барлығын жақсылап араластырып, осындай масса дайындаймыз. Дайын болған массаны алмалардың ішіне тығыздап толтырып шығамыз. Дайын алмаларды формаға салып, алдын ала 180 градуста қызып тұрған духовкаға 35 минуттай пісіріп аламыз. Осындай духовкаға піскен жұмсақ алмаларды мен салмақ тастау кезінде десерт ретінде жегенді жақсы көремін. Міндетті түрде дайындап көруге тырысыңыздар. Егер рецепт ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Жалпы менің каналымнан күнделікті 4 уақыт тамақтанып, комфортна салмақ тастауға болатын түрлі ПП рецептерді таба аласыздар. Барлық рецепттер оңай әрі қолжетімді продуктілерден дайындалады.